Шығарылымды жалғастырамыз. Еңбек мемлекеттік бағдарламасының игілігі турасында. Облыс орталығында ашылған жиһаз цехы мен ұлттық аспаптар әзірлейтін шеберхана жұмысы ширай түсті. Қос кәсіпкер де Қызылорда өңірлік инвестициялық орталығы арқылы қомақты несие алып, шаруасын дөңгелетуде. Қазақтың сәз аспаптары ғасырлар бойы ұрпақтан ұрпаққа мирас болып, көнеден келе жатқан мәдени мұра. Ал ұлттық аспаптарды дайындау екінің бірінің қолынан келмейтініз. Ділмановтар әулеті бұл өнерді атадан балаға мұра еткен. Жетіген сәз аспаптары серіктестігі осыдан 2 жыл бұрын құрылған. 2019 жылы өңірлік қаржы орталығынан 14 миллион теңге несие алып, шеберхана ашыпты. Қазір мұнда сәз аспаптарының 30-дан аса түрі жасалады. Оған қажетті ағаштарын тапсырыспен өзге өңірлерден, тіпті шет мемлекеттерден де алдырады. Осы шеберхана алып, кәсіпкерлік бөлімдерге барып, 6% несие алдық, 14 миллион теңгеде алып, станоктар алдық көп деген қаншама. Лазерный станок жақ көріп отырсыздар өздеріңіз, сондай станоктар алдық. Қазір таңда шүкір Аллаға, 5 адам жұмыспен қамтып отырмыз. Ұлттық аспаптардың 30-дан аса түрін жасаймыз. Қолымда ұстап тұрған менде домбырадан бастайтын болсақ, ең қымбат домбыра қазіргі таңда өзім жасап, өз қолымнан шыққан. Бастан аяқ. Африкалық черный дерево деген ағаштан салады, қара ағаштан. Ең қымбат сорты. Мына домбыраға шындығын айтқанда 6 ай уақыт кетті. 6 ай жасадым мына домбыра. Цехтағы қытайлық қондырғының қызметі сан алуан. Осыған дейін шебердің көз мойын тауысқан қол еңбегін әп сәтте атқарады. Техника толықтай автоматтандырылған. Оның тілін тез меңгерген Біржан Ділманов ұлттық аспаптарды қазақы нақыштағы ою өрнекпен әрлеп, өзгеше рең беріп келеді. Ал Қыстаубаев жеке кәсіпкерлігі еңбек бағдарламасы аясында 15 миллион теңге қаражатты иеленген. Жаңа жиһаз цехы толықтай жаңа құралдармен жабдықталыпты. 5 адам еңбек етеді. 2019 жылы несие алып, жиһаз жасау цехын жаңа жабдықтармен толықтырдық. Қазір мұнда тапсырыс берушілердің сұранысына сай барлық бұйым түрлері дайындалады. Баспалдақтар жасаймыз. Тек жиһаз жасаумен шектелмей, біздің мамандардың үй жабдықтарын құрастыруға, кез келген нысанның көркемдік келбетін қалыптастыруға мүмкіндігі бар. Кәсіпкер шығарған өнімдер еліміздің басқа аймақтарымен бірге көршілес мемлекеттерге де жөнелтілуде. Болашақта бизнесін кеңейтуді көздеген азамат цехта дайындалатын бұйымдар санын ұлғайтпақ ниетте. Айгерім Әлиева, Рамазан Жүсіпбек, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.